Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дарк. Бүгін қалай Билайннан тегін единица алуға болады және оны ойнаймыз. Бізге мынандай бір программа керек, Мой Билайн деген. Соны Play Маркеттен жүктеп аласыздар. Билайн нөмір болса, осы программаны жүктеп алып, тартып алуыңызға болады. Енді сол программаны Play Маркеттен осы атпен тауып аласыздар. Бірінші тұрғанды басамыз, сосын оған кіреміз. Қазір обновить ете салайын. Жоқ, менде память жоқ секілді, сондықтан обновить етілмейді, достар. Сосын сол Мой Билайнға кіреміз. Кірген соң осылай шығады да, нөмір барлығын енгізіп, сосын сообщение келеді. Сол сообщениені жазып, бәрін істеп аласыздар, регистрация жасап аласыздар. Сосын барып кірген соң осылай шығады, осылай шығады. Сосын барасыздар, міне, мен интернет деген бар ғой, содан 5 гигабайт ұтып алғанмын. Міне, «До завтра» деген бар ғой, сол жерден несен «За призами» деп жазылып тұрады. Мен үш рет ұтып алғанмын: бүгін де 5 гигабайт, кеше 1 гигабайт, оның алдыңғы күні 5 гигабайт ұтып алғанмын. Өте керемет. Сол тұрады. Мен бүгін ойнап тастағандықтан, «До завтра» дейді. Үш мүмкіндік болады, үш мүмкіндіктің ішінде үш рет таңдауға болады. Сіздермен бірге болған Қызы Дарк. Сау болыңыздар!